Бәріне сәлем достар. Бүгін сіздермен санның артқы топ бұлшықеттерін талдаймыз. Санның алдыңғы және медиалды топ бұлшықеттерінің сабағын жоғарыда көрсетілген сілтемеге өтіп көрсеңіздер болады. Санның артқы топ бұлшықеттерін 3 бұлшықеттен тұрады. Ол бізде мускулус семитендиносус, жартылай сіңірлі бұлшықет, мускулус семимембраносус, жартылай жарғақты бұлшықет және екі басты бұлшықет, мускулус бицепс феморис. Мускулус семитендиносус жартылай сіңірлі бұлшықет бізде тубер исchiadicumнан басталады. Шонданайдың бұдырынан басталады да төмен бағытта жүреді. Және ортан жіліктің дистальды бөлігіне келген кезде өзінің сіңіршесіне ұласады. Және өзінің сіңіршесіне ұласып, сонымен қатар мускулус грацилис пен мускулус сарториус, яғни тігінші және нәзік бұлшықеттердің сіңірлерімен өзара айқасып үшеуі, бұл жерден бізде пес ансерина суперфициалис, яғни біздегі қаз аяқшасының беткей табақшасын түзеді. Және бұл бұлшықеттер соңында өзінің сіңірлері арқылы тубероситас тибияға барып бекиді. Келесі бұлшықет мускулус семимембраносус деп аталады. Санның артқы медиалды топ бұлшықеті болып табылады және өзінің жалпақтау келген сіңіршесімен тубер исchiadicumнан басталады. Және сіңірі жалпақ және бұлшықеттің жарты бөлігін алып тұрғандықтан оны жартылай жарғақты бұлшықет деп атаймыз. Төмен бағытта жүріп, тізе аймағында өзінің сіңіріне ұласады және ол сіңіршесі 3 будаға бөлінеді. Және сол 3 буда бөлінген жерінде олар қаз аяқшасының терең табақшасын түзеді, яғни пес ансерина профунданы түзеді. Ол бізде қаз аяқшасының беткей табақшасының дәл астында орналасады. Бұл бұлшықеттің қызметі бізде санды иіп, сирақты ішке қарай иіп бұру қызметін атқарады, себебі медиалды орналасқан. Келесі бізде санның екі басты бұлшықеті, ұзын басы және қысқа басы болады. Ұзын басы тубер исchiadicumнан басталып төмен қарай бағытталса, мускулус феморис caput breve, яғни қысқа басы бізде ортан жіліктің бұдырлы сызығынан басталады. Бұдырлы сызығынан басталады да төмен қарай бағытталады. Екі басы өзара бірігеді және жуандау келген бұлшықет қарыншасын құрайды да мына бөлікте ары қарай өзінің сіңіршесіне ұласады. Ол сіңіршелері горизонтальды бағытта барып, біреуі ортан жіліктің латеральды айдаршаның артқы қапталын орайды да асықты жілік шыбығының басына барып бекиді, ал қалған бөлігі горизонтальды бағытта жүріп, сирақтың фасциялық қабықшасына жалғасады. Және бұл бұлшықеттің қызметі санды жауып, сирақты бүгеді және ішке қарай бұру қызметін атқарады.